қасиетті ата бабалардың кіндік қаны тамған Түркістан мекеніне келгеннен кейін Түркістан туралы бір ойын жеткізсе деген ойымыз бар. ماذا تقول يا شيخ أنت في أرض تركستان مدينة تركستان عاصمة دولة الأتراك وأجدادك مدفون هنا خرج من هنا не дедіңіз жаңа сұрақ? Осы Түркістан елі, Түркістан халқына жалпы Түркістан туралы өз ойымен لشعب تركستان أدعو نريد أن نسمع منك دعاء عن شعب تركستان. أولا الشعب التركستاني لازم يكونوا مسلمين بالإسلام، يصلوا نساء ورجال وأولاد يحترموا الدين الإسلامي. طالما أجدادهم بهذا الشكل الأولاد يجب يتمسكوا بالإسلام، كل شيء على الشريعة الإسلامية هو الأفضل، هذا أمر الله. Мен біріншіден осы Түркістан халқына тілерім, Қазақстан халқына тілерім дейді. Алланың жолымен жүріңдер. Алланың дінін жоғары ұстаңдар. Алланың Құран кітабын жүректеріңе сіңдіріңдер. Имандарыңды күшейтіңдер. Өйткені бұл жер сондай киелі жер, бабаларымыз, ғұламалар шыққан жер, және менің де бабаларым шыққан жер. Бұл жерден қаншама сондай әлемге танымал адамдар шықты. Біз сол жолды жалғастыруымыз керек. Сондықтан да ең бірінші осы халық, Түркістан халқы емес, бүкіл Қазақстан халқына айтарым, ya yüreklerimizi Kur'an'a toldurayım. Kadınlar güzel giyerler, başlarına örterler. Elbiseleri uzun, kısa elbise yasak. Енді шариғатқа сай киініңдер деп әйелдерге де айтқым келеді дейді. Міне мынандай шариғатқа сай қараңыздар дейді. Осындай. Міне біздің исламымыз, дініміз осылай шариғатқа сай киімді бұйырады. Сондықтан халық айтарым, шариғатқа сай әйел кісілеріміз осылай шариғатқа сай киім киініп жүрсе. Иә, бастарын жауып. Onlar Müslüman. Міне мұсылман деп сол кезде біз осы халықты айта аламыз дейді, машалла. Пример болғанға шүкір. Жазакаллах хайр. Амин. Батасын берсін. Амин. Амин. والسلامة من كل اسم. Амин. والغنيمة من كل بر. Амин. والفوز بالجنة والنجاة من النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Амин. Аллаху акбар. Мына бұл кісінің батасы, я Алла дейді. Біздерге рахмет есіктерінді аша көр дейді. Кешірім есіктерінді біздерге аша көр. Біздерді күнәдан алыс қыла көр. Біздерді жақсылық істеуге ұмтылушы мұсылмандардан қыла көр. Және біздерді тозақ азабынан сақтай көр. Біздерге жәннатыңды нәсіп ете көр деген осы кісінің Аллахума ифтах алейна абуаба рахматик деп басталатын дұғасын біз қасында жүріп жаттап алдық. Осы атамыздың дұғасы осындай. Бұл дұғаның ішінде барлық тілектеріміздің барлығы кіреді. Я Алла сол дұға тілектерімізді атамыздың тілегін қабыл етсін. Енді атамызға айтарымыз амандық болсын.